Баршаңызға қайырлы күн достар. Бүгін сіздермен ешқандай қоспасыз даярланатын, тек қана алмадан тұратын пастиланың рецептімен бөліскім келіп отыр. Дүкендегіден кем түспейтін пастиланы біз үй жағдайында даярлаймыз. Пастила үшін кез келген алма жарай береді. Мен бақшада жерге түскен алмалардан пастила жасаймын. Алманы жуып тазалап алған соң оны ұсақ кесінділерге бөлеміз. Ортасындағы тұқымын және шірігі болған жағдайда оның барлығын алып тастаймыз. Дайындап алған алманы қазанға немесе кастрөлге саламыз. Оның үстіне 100 мл су құямыз. Су қайнағанға дейін орташа отта газға қоямыз. Су қайнаған уақытта газды баяу отқа азайтамыз. Алма әбден езілгенше ыдыстың бетін жауып бұқтырамыз. Алма күйіп кетпес үшін арасында ыдыстың бетін ашып, араластырып қойсаңыздар болады. Алманы бұқтыру уақыты алманың сортына және кесінділердің көлеміне байланысты шамамен 30-40 минутты алады. Алма езіле бастаған уақытта біз газды өшіреміз. Аздап суытып алған соң біз оны погружной блендермен әбден пюре болғанға дейін езіп аламыз. Пастилаға тефлоновый коврикті пайдаланған абзал. Пастила кепкен уақытта тефлоновый ковриктен тез ажыратылады. Противень үстіне тефлоновый коврикті төсеп, оған пюремізді құямыз. Пюрені ковриктің үстіне барлығын біркелкі етіп орналастырып шығамыз. Оның қалыңдығы шамамен 5 мм болу қажет. Егер пастиланы қалың қылып жасасаңыз, ол өте ұзақ кебеді. Сондықтан шамамен 5 мм етіп алғаныңыз абзал. Мен пастиланы 70 градуста қызып тұрған пеште шамамен 7-8 сағат кептірдім. Мен 3 противень тізе қолданып оған пюрені салғандықтан мен конвекция режимін қолдандым. Пастила буы тез шығып кету үшін духовканың есігін толығымен жаппаймыз. Оны сәл ғана ашып, орамалмен қыстырып қоямыз. Пастила кепкен уақытта тефлоновый ковриктен өте тез ажыратылады. Әрі ол майысқақ, иілгіш болып келеді. Дайын болған пастиланы қайшымен немесе пышақпен өзімізге ыңғайлы бөліктерге бөліп аламыз. Мен пастиланы 4 бұрышты бөліктерге бөліп, оны трубочка секілді етіп орап шықтым. Ортасынан жіппен байлап қойдым. Егер пастиланың қанты жеткіліксіз болған жағдайда, пюре жасаған уақытта оған қант қоссаңыз болады. Немесе жасап болғаннан соң оның бетіне сахарная пудра сеуіп, өзіңізге ыңғайлы етіп орап, оны дастарханға ұсынсаңыз болады. Осымен біздің өте ерекше пастиламыз дайын. Сіздер де міндетті түрде жасап, жақындарыңызды қуантыңыздар. Мен өз каналымда әртүрлі ерекше тағамдардың, торттар мен десерттердің рецептімен бөлісемін. Сондықтан міндетті түрде менің каналыма тіркеліп, жаңа рецепті жіберіп алмас үшін қоңырауды басып қойыңыз. Сонымен қатар сіздер менің каналымнан қысқа дайындық айдарынан әртүрлі салаттар мен вареньелердің жасалу жолын көре аласыздар. Менің каналымның дамуына үлес қосып жатқаныңыз үшін сізге алғыс айтқым келеді.